достар келесі сабаққа қош келдіңіздер және бұл жерде мен біздің көрерменнің сұрағына жауап беріп отқандай болдым яғни ә, бізге оперативка ә, яғни мына жерде жедел жадны таңдау туралы кеңес айтыңызшы деген екен ә, оған көшпес бұрын мен тағы да бір нәрсені ұмытып кеткен сияқтымын яғни осы тағы да драйвер жайында болмақшы олай болса яғни біздің берген мағлұматты тағы да толықтырайық яғни қарап отырсаңыздар осы windows жеті машинасында егер драйвер табылмаған жағдайда құрылғыларда мынандай сары белгіше пайда болады яғни мысалы мына жерде камераның драйвері табылмаған немесе сол сияқты осы мысалы тағы да, мысалы, тағы басқа құрылғылардың енді бұл жерде қосымша аша беруге болады яғни мына жерде мысалы unknown device дейді яғни белгісіз бір тағы құрылғы дейді осындай жағдайлар болған кезде мысалы сіз ол не құрылғы екенін білмейсіз және де драйверді қалай іздейтінін де білмеуіңіз мүмкін осындай жағдайлар туындаған кезде онда былай жасауға болады яғни қарасаңыздар мысалы сол жерде мына жерде мысалы сары белгіше пайда болып тұр дейік олай болса сіз осы жерде оң жақ нүктені басасыз және де update драйвер соftwar яғни драйверді жаңарту нүктесін басасыз және мына жерде сізден сұрақ туындайды яғни автоматты түрде интернеттен осы бағдарламаны іздеу немесе өзіңіздің жергілікті компьютерден іздеу енді сізде қолыңызда дискі жоқ сондай ақ флешкаде сізде драйверді драйверлік бағдарлама жоқ олай болса интернеттен бірден іздеуге болады яғни сіз осы нүктені басасыз және құрылғының драйверін сізде автоматты түрде интернеттен іздеу процесі басталады және де көп жағдайда енді бүгінгі таңда даму барысында осы құрылғылардың драйверін тауып жатады және де айта кететін жағдай тағы да жиі кездесетін осы драйверді кейбір жағдайда әрине таппай жатады олай болса мен сіздерге алдында көрсеткен мысалды қолданасыздар яғни құрылғыны аты жөнін құрылғының атын іздейсіздер және сол құрылғыны шығарушы компанияның сайтынан осы құрылғыға сіздің операцияңыз операциялық жүйеге қажетті бағдарламаны іздейсіздер енді кейбір жағдайда жаңа айтып кеткендей мысалы unknown Device деген жазу болса яғни құрылғы мүлдем белгісіз болатын болса онда тағы да қолданатын мысалдар яғни Properties, яғни көрсеткіштері соның ішінде details яғни түпкілікті қарау енді орыс тілінде қалай болатынын білмей отырмын яғни details дегеніміз енді қазақ тілінде түпкілікті қараймыз және де осы жерде көрсеткіштері соның ішінде device description яғни қандай құрылғы екенін мына жерде сипаттама береді осындай сипаттамасы түсініксіз болған жағдайда мысалы hardware id ге қарауға болады және қарап отырғандарыңыздай құрылғының id берілген және осыны көшіріп алып интернетке қоясыз және соның драйверін іздейсіз яғни жазасыз драйвер деп және де іздеу нүктесін басасыз мысалы менде windows 7 машинасына және 64 бит болады және байқап отырғандарыңыздай бұл жерде құрылғыны таба алмай тұр яғни мен тағы бір рет енді байқап отырғандарыңыздай бұл құрылғыны мысалы таппады дейік олай болса келесін қарастырамыз яғни мына жерде мынаны көшіріп аламын және де яғни байқап отырғандарыңыздай мына жерде драйвери для pci дейді және де осы құрылғыға мысалы драйвердің табылып қалуы мүмкін және де ескертетін жағдай көп жағдайда енді құрылғының атауын барлығын дұрыс көрсетпейтін болса онда кейбір жағдайда вирус болуы да мүмкін олай болса сақ болыңыздар яғни байқап отырсаңыздар бұл жерде жазған екен мысалы wireless lan драйвер дейді яғни жуық шамамен менің осы wi fi адаптер екенін бұл жерде тапқанын байқап отырсыздар және де мына жерде мысалы compatible ID, осындай тағы да берілген мағлұматтарды пайдалансаңыздар болады яғни тағы да дан немесе басқа да іздеу жүйелерінен өзіңізге қажетті мағлұматты іздейсіз және драйверді табуға мүмкіндік болады және байқап отырғандарыңыздай біздің видеокартаның драйвері мысалы жүктеліп болған байқайсыздар және мен орнату нүктесін басатын болсам бұл жерде осы және біздің таңдаған видеокарта қажетті драйверді орнатуға мүмкіндік беріңіз дейді олай болса маған әрине бұл жерде бұл видеокарта менде мүлдем жоқ екенін ескеретін болсақ олай болса ол маған қажет емес және де мен бұл жерде орнату процесін толық жүргізбеймін жалпы айта кететін нәрсе бұл жерде орнату шынында өте оңай болу керек яғни инсталл нүктесін басасыз және де далее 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 яғни ары қарай деген нүктені басып отырсақ болғаны енді біздің келесі сұрақ бұл жерде қолданушы яғни қандай жедел жадыны таңдаймын деген сұрақ туындаған екен олай болса былай жасасақ болады яғни жедел жады және де бұл жерде жазған екен жедел жадыны жылдам жұмыс жасауға қажет деп жазған екен алдында байқағаным яғни бұл қолданушыға мысалы жылдам жұмыс жасайтын енді қай ақша көлемінде екенін жазбаған екен мысалы aliexpressтен сатып аламын депті және бұл жерде бірнеше нұсқаны келтірген екен жарайды олай болса былай істейік осы жердегі екі үш нұсқаны ашайық және олардың арасында салыстыру жұмыстарын жасайық мысалы мына бір видеокарт яғни жедел жадыны бізде 10 доллар көлемінде деген екен олай болса мен келесі парақшадан осыны ашуға тырысып көрейін және де мына бір жедел жадыны мысалы 17 жеті доллар мен жиырма доллардың арасында деп жазған екен немесе мысалы бір қымбаттау нұсқасын алайық елу доллар көлемінде деген екен және де осы нұсқаны қарастырайық жарайды мына жерде мен екі видеокартаны аштым яғни біреуі 10 доллар көлемінде және екіншісі 53 доллар көлемінде енді екеуінің арасында салыстыру жүргізейік яғни қарап отырсаңыздар бұл жердегі 10 долларлық көлемдегі 10 доллар көлеміндегі видеокарта яғни ddr 2 нұсқасы екенін байқайсыздар және бұл бүгінгі таңда өте ескі нұсқасы болып саналады енді әрине қолданылуы мүмкін алайда шынын айтқанда бүгінгі таңдағы жаңа компьютерлерде ddr 2 жедел жағдылары мүлдем қолданылмайды және мына жерде қарап отырғандарыңыздай бұл жерде md компьютерлеріне соның ішінде үстелісті үсті компьютерлеріне арналғанын байқаймыз және де бұл шынын айтқанда дәл бір нұсқасын арналып тұр яғни pc 6400 деген нұсқасы және де бұл нұсқасы шынын айтқанда бұл компьютер өте ескі екеніне мен мысалы сенімдімін енді 10 долларлық мына бір жедел жадыны біз бірден шығарып тастаймыз себебі ол ескі әрин, және де бізге мүлдем қажет болмауы мүмкін енді және тағы бір айта кететінім осы көрерменнің компьютері қандай жағдайда және қай, қай компьютер екені яғни қандай модельдік компьютер екені мүлдем түсініксіз олай болса мен жалпы сипаттама беріп кетейін сондай ақ тағы бір айта кететінім осы біздің сабақтар сериясында жедел жалы, жады туралы сабақ болған осы сабақтарды кішкене толығырақ қарасаңыз және назар аударсаңыз жедел жады таңдау сізге түсінікті болады деген ойдамын а, яғни тағы да көшіп көрейік мысалы мына жерде 53 доллар көлеміндегі жедел жадыға тоқталуға болады деген ойдамын яғни қарап отырсаңыздар бұл жерде ddr 3 нұсқасы яғни бұл жедел жадының соңғы технологиясын қолданып тұрғанын байқаймыз төртінші нұсқасы бар екені белгілі алайда ddr үш бұл өте яғни соңғы нұсқалардың бірі болып есептелінеді да, және бұл жерде жедел жадының жиілігіне назар аударыңыздар мысалы мың үш жүз дейді және бұл өте жоғары жылдамдық болып есептелінеді яғни бұл жедел жадымен осы сіздің процессорыңыздың арасындағы байланыс жоғары жылдамдықта мың мегагерцтен жоғары жылдамдықта іске асады және де бұдан да жоғары жылдамдықтар мысалы мың алты жүз немесе одан да жоғары жылдамдықтардың қазіргі таңда бар екені белгілі алайда мың үш жүз мың мегагерц жылдамдық ол жоғары жылдамдық болып есептелінеді сондай ақ мына жерде байқап отырсаңыздар тағы жазған екен мысалы 4 гигабайт енді білесіздер ме бұл жерде тағы айта кететін нәрсе бұл қазақ тіліне яғни орыс тіліне тікелей аударылған сияқты олай болса білесіздер ме мен сіздерге қазір былай жасайын яғни пульсер деп аталынатын осы қазақстан республикасының көлеміндегі біздің компьютердің дербес компьютердің яғни үстел үсті компьютерлерінің құрылғыларын сататын жақсы сатушы компаниясы ұйым бар екен және осы жерден іздеп көрейік яғни бізде комплектующие яғни қосымша құрылғылар соның ішінде бізді қызықтырып отырғаны жедел жады және осы жердегі барлығы дұрыстау берілген сияқты яғни қандай нұсқасын таңдаймын және де мысалы aliexpressтен сатып алуға тұра ма деген сұраққа жауап берейік яғни сіздер егер қандай құрылғы сатып алатыныңызды анық білмесеңіз оны мүлдем шетелден тапсырыс беру және сіздің компьютеріңізге дұрыс жұмыс жасай ма осындай сұрақтар сізде әрине болашақта туындауы мүмкін олай болса сізге сенімді болу үшін мысалы біздің осы жергілікті алматы қаласында да сатып алуға немесе қазақстан республикасының көлемінде басқа қалада болсаңыз сол қаладан сатып алуға кеңес берер едім яғни қараңыздар мысалы алғашқы жедел жады қарапайым төрт мың теңге көлемінде бес мың теңге көлемінде екен және де бұл жерде кингстон яғни және де мына жерде моделі берілген екен сондай ақ ддр үш нұсқасындағы жедел жады екенін байқаймыз және бұның екі гигабайттық көлемде екен байқаймыз және байқап отырсаңыздар бұл жедел жадының жылдамдығы 1600 алты жүз екенін байқайсыз яғни біздің алғашқы қарастырған жедел жадыға қарағанда бұның жылдамдығы жоғары және де бұл жерде форум факторға назар аударамыз яғни сіздің жүйелік тақшаңыздағы осы жедел жадының орнатылатын слоты қандай деген сұраққа келіп тіреледі дим ддр үш нұсқасын қабылдайтын жүйелік тақша болса онда сіз осы нұсқаны сатып аласыз және де мына жерде қосымша мағлұматтар берілген яғни осы жедел жарының жиілігі сондай ақ өткізу жылдамдығы яғни байқап отырсаңыздар осындай анық берілген мағлұматтарға тоқталуға болады енді aliexpressпен мен өзім көп жұмыс жасамағандықтан бұл жерде қалай нақты сатып алуын шынын айтсам айта алмаймын енді кішкене төмен қарай түсемін және де қымбаттау нұсқаларына тағы да бір тоқталып кетеміз мысалы мына жерде 8000 мың теңгелік нұсқасын көреміз және де бұл жерде шығарушы компания тағы да kingston компаниясы екенін байқаймыз және бұл жедел жадының тағы да 4 төрт гигаб... енді 2 гигабайттан тағы да үлкен екенін 4 гигабайт екенін байқаймыз және де ddr 3 моделіндегі осы модулі үшінші нұсқасы екен байқаймыз ә, тағы айта кететін нәрсе мысалы кішкене төмен қарай түсейік мысалы жедел жадының көлемі әрине бірінші жағдайда осыған назар аударатыныз белгілі содан кейін бізде өткізу жылдамдығы және де жедел жадының жылдамдығы бұл жерде 1866 мегагерц екенін байқаймыз яғни процессор мен жедел жадының арасындағы ақпарат алмасу жалпы компьютердегі ақпараттарды өңдеу өте жоғары жылдамдықта болатынын байқаймыз яғни осындай жедел жадыны сатып алу сізге тиімді болуы мүмкін тағы да енді біз келесі беттерін өтейік яғни мен өте қымбат нұсқаларына тағы да бір тоқталып кетейін және де жиырма екі мыңдық мына жерде видеокарта берілген екен және бұның 8 гигабайттық нұсқасы екенін байқаймыз және де кішкене қарай төмен қарай түсетін болсам бұл жерде форум фактор тағы да сол DIM ddr 3 нұсқасы екенін байқаймыз және жедел жадының көлемі 8 гигабайт болу керек енді бұл жерде екеуі бірге сатылады екен яғни екі жедел жады 4 гигабайттан және де мына жерде осы жедел жадының жиілігі 2130 екенін байқаймыз яғни өте жоғары жылдамдықта және айта кететін нәрсе сіздің процессорыңыз осы жылдамдықты қамтамасыз ететін яғни осы жедел жадының жедел жадымен бірлесе отырып дұрыс жұмыс жасау үшін процессорыңызде өте жоғары деңгейде болу керек яғни Core i3, немесе Core i5, тіпті Core i7 нұсқасы болса да сізге жақсы яғни байқап отырсаңыздар бұл жерде назар аударатын ең басты мәселе мысалы жедел жадының көлемі яғни 8 гигабайт немесе сізге 4 ГБ, немесе 2 ГБ мұсқас қажет болу мүмкін. Сонда яқы форум фактор DIM DDR3 немесе D, DDR4 нұсқасын таңда баласыз. Және де частота функционеруіне, яғни жалпы осы жедер жадының жиілігі сізде қанша ГГц, мегагерц екеніне назар одырыңыз. Яғни мысалы 2, 2133 мгц деп отырамыз, бұл жоғамен 2 ГГц, және де бұл өте жоғар жылдамдық. Ал біздің алғашқы қараған нұсқаларымыз ол байқау отырғандарыңыздай бізде 1600 және 1300 мың нұсқаларын көрдік және олар да өте жоғары жылдамдық болып есептелінеді енді достар тағы айтқым келіп отырғаны бұл жерде таңдау әрине негізгі атап өтетін үш нәрсені көрсеттім яғни жедел жадының көлемі сондай ақ жиелігі. және де оның енді қосымша тағы да күрделі мәселелер болуы мүмкін бірақ та айтқанда олар жарайды қысқаша айтып кететін болсақ үш басты назар аударатын нәрсені онда форум факторын айтуға болады яғни ddr үш немесе ddr 4 нұсқасын таңдайсыз және де бұл сіздің жүйелік тақшаңызға байланысты болады сондай ақ жедел жадының көлемі яғни 8 гигабайттық немесе 4 гигабайттық немесе 2 гигабайттық нұсқасын таңдайсыз және де жедел жадының жиілігі егерде екі гегагерц яғни мына жерде 2133 мың дегеніміз жүз отыз үш екі көрсетеді немесе бірде алты сол сияқты бірде сегіз бірде үш гегагерц жылдамдықтағылар өте жоғары жылдамдық болып саналады яғни осы үш көрсеткішке аса назар аударғандарыңыз мысалы дұрыс деп ойлаймын енді әрине достар бұл жерде байқап отырсаңыздар мына жерде видеокартаның жалпы сип түрі сондай ақ бұл жердегі салқындату жүйесі барлығы оның бағасына әсер етіп отырғанын байқаймыз енді сізге кеңес ретінде айтарым осы жеті мың он мың көлеміндегі жедел жадыны таңдасаңыз онда шадаспайсыз деген ойдамын білесіздер ме бұл жерде мен тағы сіздерге кеңес ретінде айтатын болсам онда менің сабағым осы алдында айтылған сабақтардың көлемінен асып кететін сияқты тіпті жалпы білесіздер ме мына берілген сабақтар сериясында барлығы толық түсіндірілген және осы жердегі берілген мағлұматтарды назар аударып қараған қарасаңыздар онда сіздерге барлығы түсінікті болады деген ойдамын яғни жедел жадды таңдау сол сияқты қоректендіру блогын таңдау немесе видеокарта таңдау немесе процессор таңдау мәселелері осы жерде толық қарастырылған енді болашақта мүмкін тағы да өте қысқа нұсқаларын келтіруіміз мүмкін яғни үш минутта немесе 5 минутта жалпы неге назар аударамыз және қалай таңдаймыз деген сұраққа бірден жауап беретін сабақтарды да жасай жатуымыз мүмкін олай болса енді таңдау сіз дұрыс жасайсыз деген ойдамын және де бұл аяқ астынан және де сіздің сұранысыңыз бойынша жасалған сабақ сізге пайдалы болды деген ойдамын олай болса келесі сабақта сіздермен кездескенше мен қоштасамын